Йоу, хай достар бағына біз. Дұрыс та болмады сияқты. Хай достар бағына сәлем, мен бүгін Ембек Сұлтан және мен Асека. Асек көтере аласың ба сен мені? Йо-майя. Достар, бүгін біздің видео тікелей осы арбузға байланысты болады. Сондықтан достар, біз көп сөйлемей, видеомызды тезірек баса бергенше кеттік. Достар, біз столымызды дайындап болдық. Видео басылмастан бұрын бірден біздің столымызды тамашалап кетіңіздер. Олай көрсету керек еді ба? Ал достар, біздің столымыз дайын. Асек, жетім, тамақ жерге дайынсың да? Енді біз сіздерге достар келесі кезекте бүгін біз қандай видео түсіремізді айтып кетейік. Бүгін біз кім соңға арбуз жеуді тоқтатады, сол 10 мың теңге ұтып алады деген видео түсіреміз. Бізде арбуз өте көп. Міне Асеканың порциясы, мынау менің порциям, мынау біз жейтін лепешкалар. Ал егер де бізге мынау арбуздар жетпейтін болса, бізде тағы да арбуздар бар. Ё-майо. Жестко. В общем, Асека, что там? Кім ұтады? Мен ұтам. Отвечаешь? Отвечаю. Кім ұтатын достар, сіздер дәл қазір видеоны қозғауға қойып, комментарийға Бека немесе Асека. Конечно, Асека деп жазыңыздар. Короче, Асека өзіне көп қойды. Ладно, достар, біз көп сөйлемей видеомызды бастаймыз. Самый главный нәрсені алып кеттіңіз, ол салфетка. Менде салфетка бар. Менде де бар. Енше достар, жеуіміз басталды. Сөйтіп кеттік, мен жей беремін. Асеканың арбуздарын қараңыздаршы достар, тап-таза кәдімгідей. Ішінде мусор жоқ, менің қараңыздар, қандай. Ёшкина мать, ёшкина. Менде өзім тактикам бар, ол асықпай отырып жіберем, хоть 24 сағат, хоть 5 сағат болсын, ол жақта отыра берем. Но это не точно. Асека қазір енді асқазан кішкентай болып асығып жейді и сразу құлады. Қанша деген мен бала ғой. Әдейі лепешка алдым, лепешкамен бірге жүру үшін кайф кетеді. Суағып кайф кетеді. Да просто очень. Қарны ашып отыруына күніміз еді Асек. Екінші жақтайды достар. Бірақ та егер Асекамен жарысатын болсақ, по-любому мен ұтатын едім. Қараңыздар, мен қалай таза жеймін? Асеканы тазалығын қараңыздар. Бұған қарап, қыздың әдемілігін айтуға болады. Вот это поворот! Достар, сіздерге біз Асек екеуміз бір нәрсе айтқымыз келіп отыр. Соңғы кездері сіздер өздеріңіз байқап жүргендей біз Асек екеуміз видеоны түсіргенде өте қатты тырысып жүрміз. Әрине, қатты тырысамыз, көптеген ақшаларды құртамыз, мұнан барлығына. Және де енді кәдімгідей қиналып тер төгеміз былайша айтқанда. Ал сондорына замен дейді ғой, сұрайтымыз тек қана видеомызға шығып отқан видеоларымызға лайк басып, және де біздің арамызға бар болғаны тіркеліп отырсаңыз сол жеткілікті. Сонымен қатар Асек екеуміз жазға қойған мақсатымыз 300 подписчикке жетіп отыр. Әлі жете алмай отыр, 285 подписчик қазір. Егер де дәл қазір сіз осы видеоны көріп, арнамызға тіркелмей отсаңыз, видеоға лайк басып тіркеліп кетіңіз. Лепешканы алайын деген қолым может көрінбейді деп көрініп. Найдет. Еще достар, күн ысып кеткенде, күннің ысығынан мындай суық сулы арбуз жеген дәм бір бөлек енді кайф өздеріңіз білесіздер. Так, келесі екінші лепешка. Уже екі арбуз жоқ қойдым, екі кусок. Кайф. Так, теперь третий пошел. Достар, егер де сіздерде идея болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Асекамен тағы да қандай тамақтар жейік, мысалы, біз KFC-мен түсіргенбіз, KFC-дің крылышкаларын, пиццалармен түсіргенбіз, общий көп тамақпен түсіргенбіз, енді келесі кезекте арбузбен түсіріп жатырық. Келесі тағы да қандай тамақ жеп жарсақ. Үстіне арбуз болмай ана киіміне. Қарсы қалай шашып жейсің. Я тебе Таза жеу керек. ебальник набью. О, мама. Ну нахер. Отец. Қалай тоймасын анда? Той бар, сойы. Кетті достар, келесі лепешка.
Мынадан кейін достар, мен қанша килограмм қозғалтқам? Анан тазалап жесе достар, немене бөлек қараңыздаршы. А сегодня что такое? Немене бөлек? Асика? Асиканың қалдықтарын тихарь операторға беріп атып па. Достар, бізде мұнда екі лепешка қалды, оның екеуі қалған. Асика шу ғана жеген. Мен неше жегенімді қараңыздар. Жақындап қараңыздар. Кәдімгідей жақындап қараңыздар. Мен қанша жегенім. Достар, тойып кеттім, өзім что-то қинам көп тұрған жоқ, чересчур лучше асықпай кайфпен жейтін шығармын деп ойлап тұрмын. Еще бір жағынан қыздарға жол берейін ба деп ойлап қоямын да. Бірақ та до конца бар. Ё-моё. Шалеть. Не дома. Достар, жестко шаршап отырмын. Но Асиканың жатсын қараңдар. Мен де жатам Асика сияқты. Жаман шаршап кеттім. Yo, қалай жатсың? Ай, ё-моё. Ұйқырақсанырсыз. Ой, мен до конца барам, мен тоқтатпаймын. Сен. Ой, тоқтаса деймін. Тоқтата берді. Жоқ, до конца бар да. Тоқтата берді. До конца бар деймін. Достар, біз үйде әже бешбармақ дайындап қойған болсын. Оны мен явно жей алмаймын уже. Мен өтіріктен армыз аузыма салып отырамын жемеймін бірақ. Өлдім мен, жестко. Сен де тойын ба? Кетіп біз сөйлесеміз әкім 10 мың теңге тойын. Достар, мен мына жақты ойлап тұрмын да, екеуміз де тоқтадық, былай айтқанда, екеуміз де тойып кеттік. 10 мың теңгемен машина жеміз деді. Кім көбірек жеген бойынша мен ұттым, қараңыздар қанша жедім. Мен үшеу. Қараңыздар қанша жедім. Сосын Асиканың салыстырыңыздар. Енді жеген саны бойынша яғни мен ұтып тұрмын, бірақ та енді бұл жақта кім соңғы тоқтатады ғой, мен тоқтадым болып конкретно, Асика да тоқтады. Сондықтан біз 10 мың теңге кім ұтатынын сулифа жасаймыз. Қаншаға дейін, 3-ке дейін ба? Да. Сулифа. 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 Іште бар достар. Өз 10 мың теңгем өзімде қалды ғой, ішіне жатпадым ғой. Өз 10 мың теңгем өзімде қалды. Достар, біз өте көп арып жедік, адам барлығымызға қарап тұр, ренжіп. Короче, с вами был я, Бексултан Серик и Айсул Мурат Серик. Если вам понравилось это данное видео, то ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Достар, видеоны көргендеріңізге рахмет. Сіздермен болған мен Бексултан және Айсул Мурат. Блин, қанша рет айттым, давайте пока-пока.